Assalamu alaikum, эфирде Хабар 24 арнасының кезекті жаңалықтары, студияда жұмыс істейтін Азамат Әбілқайыр. Түркияда жарылыс болған көмір шахтасындағы қазба жұмыстары уақытша тоқтатылды, өйткені кейбір жерде әлі өрт сөндірілмеген. Айта кеткен жөн, оқыс оқиға жұмада болды. Елдің солтүстігіндегі көмір шахтасында метан жарылды. Осы кезде жер астында 100-ге жуық адам жұмыс істеп жатқан. Соңғы мәлімет бойынша олардың 41-і қайтыс болды, 58-ін мамандар құтқарды. Кеше оқиға орнына ел президенті барды. Режеп Тайып Ердоған қайтыс болғандардың жақындарымен кездесіп, оларға мемлекет тарапынан көмек болатынын айтты. Сербия, Египет пен Қытай Украинадағы елшіліктерін уақытша жапты. Бұл елдердің билігі шұғыл түрде өз дипломаттарын отанына қайтарып жатыр. Апта басында Украинаның бірнеше ірі қаласы зымыранмен атқыланған. Қазір барлық облыста дерлік әуе дабылы жарияланған. Ресейдің Белгород облысында әскери полигондағы оқиғаға қатысты қылмыстық іс қозғалды. Кеше мұнда әскер даярлық кезінде атыс болып, 11 адам қайтыс болды. Тағы 15-і жарақат алған. Оғатқан екі адамның көзі жойылды. Оларда бұл әрекетке не итермелегені әзір белгісіз. Көршілдің қорғаныс министрлігі шабуыл жасағандар тымыдағы мемлекеттердің бірінің азаматтары болғанын хабарлайды. Сондай-ақ ведомство өкілдері оқиғаны лаңкестік әрекет деп танып отыр. Иранда түрмеден шыққан өрт кезінде 4 адам қайтыс болды, тағы 60-тан астам жараланған. Оқыс оқиға ел астанасы Тегерандағы Эвейн түрмесінде болған. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша, кейін тұратын қоймада сотталушылар мен қызметкерлер арасында жанжал шығып, соңы өртке ұласқан. Бұл түзету мекемесінде саяси тұтқындар, шетелдіктер мен қос азаматтығы бар адамдар жазасын өтеп жатыр. Халықаралық құқық қорғаушылар мұндағы сотталушыларға азап көрсетілетіні туралы талай мәрте айтқан болатын. Былтыр жазда хакерлер осы түзету мекемесінің қызметкерлері жазасын өтеушілерді ұрып соғып жатқан бейне жазбаларды жария еткен еді. Қытай көршілес елдермен, соның ішінде Қазақстанмен достық қарым-қатынаста және өзара тиімді ынтымақтастықты сақтауға мүдделі. Бұл туралы Коммунистік партияның 20-шы съезінде мемлекет басшысы әрі партияның орталық комитетінің бас хатшысы Си Цзиньпин айтты. Ол Қытай өз шекараларын кеңейту саясатын жүргізбейді, және өзге елдердің ішкі істеріне де араласпайды деді. Ал ел әскерін қайта құру нәтижесінде 2027 жылға қарай қарулану жағынан ең мықты мемлекеттердің біріне айналуды көздеп отыр. Си Цзиньпин кейінгі 10 жылдағы жетістіктер туралы баяндады. Сондай-ақ қазіргі проблемалар төңірегінде де сөз қозғады. Олардың қатарында инновациялық әлеуеттің төмендігі, табыс айырмашылығы, өңірлердің дамуы арасындағы алшақтық, жұмыспен қамту, білім беру және медицина саласындағы мәселелер бар. Баяндама кезінде 2050 жылға қарай Қытайда ауқатты, демократиялық, социалистік, технологиялық державаға айналдыру міндеттері белгіленді. Испанияда азық-түлік бағасы өсіп барады. Бұл туралы мемлекеттік тұтынушылар ұйымының зерттеуінде айтылған. 239 өнімнің 95% қымбаттап кеткен. Барселонадан меншіктілшіміз толықтырады. Испанияда инфляция көлемі тамыз айында 10%-тен асты. Бұл соңғы 40 жылда болмаған көрсеткіш. Елде әлеуметтік маңыз бар тауарлар бағасы құбылып тұр. Мемлекеттік тұтынушылар ұйымының зерттеуіне сүйенсек, Испания азық-түлік қымбатшылығы жағынан Ұлыбританияны басып озды. Дүкен сөрелерінде бағасы көтерілмеген зат қалмады. Наурыз айынан бері Испаниядағы сұйық майдың құны 118, қант 70, маргарин 75%-ке. Макарон сияқты ұн өнімдері екі есе қымбаттаған. Жалпы қымбатшылық 239 өнімнің 95%-ына әсер еткен. Испаниядағы тұтынушылар ұйымының зерттеуіне 80 түрлі сауда желісінде орналасқан 1200-дей супермаркет қатысқан екен. Бағаның шарықтап кетуіне көктемнен бері үздіксіз қымбаттаған электр энергиясы әсер етті, дейді экономистер. Соңғы бір аптада елдегі жанармай бағасы да көтеріліп, бензиннің 1 литрі 2,5 ал дизель 1-3%-ке қымбаттады. Азық-түлік бағасына электр энергиясының қымбаттығы тікелей әсер етті. Тек тамыз айында Испаниядағы қуат құны Францияға қарағанда 8, ал Германиямен салыстырғанда 4 есе көтерілген. Инфляцияның өсіміне байланысты Испанияда қуат көздерін үнемдеуге қатысты заң күшіне енді. Түнгі сағат 10-нан кейін кеңселерде жарық қосуға тыйым салынды. Билік тұрғындардан тұрмыста мейлінше энергияны үнемдейтін жабдықтарды қолдануға шақырып отыр. Қалаларда сәулет ескерткіштерін түнде жарықтандыруға тыйым салынды. Заң бұзғандарға 60 мыңнан 100 миллион евроға дейін айыппұл салынады. Аида Қыдырбай, Дмитрий Рогач, Хабар 24, Испаниядан.
Түркістан облысының шаруалары ауыспалы егістіктің арқасында күріш өсіріп, өнім көлемін еселеді. Нәтижесінде 600 гектарға себілген алқаптың әр гектарынан 80 центнерге жуық өнім алынды. Соңғы жылдары қолданылмай кеткен бұл тәсілді шардаралық шаруалар қайта игерді. Қожалық өкілдері дәнді дақылды өсірудің бұл тактикасы жер құнарын арттыруға көп көмегін тигізетінін айтып отыр. Аймақтағы әріптесім Нұрсұлтан Мұхамметжан егінге орақ салған шаруалармен тілдесіп қайтты. Көрейік. Шардаралықтар облыс аумағында 600 гектар егін даласын күріш алқабына айналдырған бірден бір аудан. Шаруалар оның 570 гектарына орақ салып, қамбаға 4000 тоннадан астам күріш жинады. Былтыр қожалық иесі бұл алқапқа бидай еккен. Ауыспалы тәсілді қайта қолға алудың арқасында биыл күріш бітік шықты. Оны өңдейтін шағын цехті де іске қосып 35 адамды тұрақты жұмысқа алды. Науқанның қызып атқан уақыты. Биыл өніміміз жаман емес. Былтырғыдай, былтырғыдан да дұрыс деуге болады. Ауыл шаруашылығы деген ол. Жәлігі нестабильні ғой, постоянно убыточны ғой, жаңа мақтамыз мысалы бейіл төмен болып тұр, былтыр қымбат болды. Күрішіміз кейбір жылдар жақсы өтіп жатады, кейбір жылда өтпей жатады, сол сияқты постоянно өкіметтің поддержкасы керек қой. Биыл қожалыққа жеңілдетілген процентпен су жаңа қос комбайн берілді. Ауыл шаруашылығы техникасының бірін тәжірибелі механизатор Мизамбай Шалабай тізгіндеді. Заводтан заманға лайықтап шығарылған агротехника жұмысты едәуір жеңілдетті дейді ол. Өндірісі бұлардікі аналарға анағұрлым жоғары. Барлық жағдайды көрсетіп тұрады. Но мониторы. Влажность па, жаңағы тонна, расход топливасы. Мен көргеннің ішінде ең жоғарғы техника болып тұр қазір. 5 гектарыңызды бұл кетеді бір 2 сағатқа жетер жетпес тұрып шығады. Биыл аудан көлемінде 57800 гектар жерге түрлі дәнді дақыл себілді. Ал қазір жиып-теру науқанының нағыз қызған шағы. Басты мақсат ала жаздайғы еңбекті ысырапсыз жинап алу дейді жауаптылар. Жинап алынған өнім бойынша есептеген кезде гектарына 78-80 центнерден түсіп отыр. Енді 70 гектар толық орылып жиналғаннан кейін нақты қанша центнерден айналғаны сол кезде есептелінетін болады. Ауыспалы егістік ол міндетті түрде болу керек. Бұрынғыда енді кезең-кезеңмен жүрмей қалды да, қазір қайтадан шаруалар соны қолға алды. Мына өздері тұрған егістікте міне биыл күріш егілсе, келесі жылы уже бұл жерге басқа дақыл егіледі. Түркістан облыстық ауыл шаруашылығы басқармасындағылар мемлекет тарапынан күзгі жиын терім жұмыстарына 48 мың тонна жанар жағармай бөлінгенін жеткізді. Нәтижесінде агроқұрылымдарға сұйық отынның литрі 200-202 теңгеден саудаланып жатыр. Нұрсұлтан Мұхамметжан, Нұрмахан Бекмұратов, Хабар 24, Түркістан облысы. Таразда 2 миллиард 700 миллион теңгеге жүргізілген инфрақұрылым қолды болып жатыр. Ұрылары Көлтоған шағын ауданындағы электр сымдарымен қоса құдық қақпақтарын жаппай жымқырып кеткен. Бұл аудандағы жер учаскелері кезек күткен тұрғындарға берілген болатын. Қазір шағын көлемі 52 миллион теңгеге жетті. Тілшіміз тарқатады. Тараз тұрғыны Қанат Қадыров 2006 жылы жер кезегіне тұрған 16 жылдан кейін Көлтоған шағын ауданынан ұлтарақтай жерін алды, бірақ қуанышы ұзаққа бармады. Себебі жер алып қазығын қаққан аумақтағы электр сымдары ұрланып кетті. Жер алып атқан тұрғынға осы сондай бір соответствующий органдар тапсырып беріп кетсе, сол жөн болатын еді. Мына жерде қараусыз болып тұр ғой осы кезде. Оның барлығын жүргізгенде, білмеймін, бір соответствующий хотя бы бір не біреуді тіркеп қою керек еді. Или осы жерден осы мекеннің Көлтоғанның учаска ойлары ма жауап беру керек қой. Көлтоғанда 1460 жер телімі бар. Мұнда газ, су, жарық желілерін жүргізу үшін республикалық бюджеттен 2 миллиард 700 миллион теңгеден аса қаржы бөлінген. 2 жыл бұрын басталған құрылыс жұмыстары 2021 жылы аяқталды, бірақ қараусыз қалғандықтан 100-ге тарта бағананың желісі қиылып, су құдығының қақпағына дейін қолды болған. Қазір шығын көлемі 52 миллион теңгеге жеткен. Бір жылдан бұрын баса бұрланды, пәленбай миллиардтың ақшаның ауаға ұшып баратқан мен теңдеуге болады бұл тірлікті. Қарапайым қазаққа обал болатын тірлік көп тұрмайды. Ұрлыққа байланысты қала әкімдігі құзырлы органға жүгінген, бүгінде тергеу жұмыстары басталды. Ал нысанның қараусыз қалуына құрылыс бөлімі кінәлі дейді. Жер телімдерін иелеріне рәсімдеп болғанша ауданға күзет қойылуы тиіс екен. Реті бойынша мердігер пайдалануға берілгенше өзі жауап береді. Пайдалануға берілгеннен кейін құрылыс бөлімі жауап беру керек. Енді алайда бұл жақта құрылыс бөлімі тарапынан конкурстық рәсімдер созылып қалған, соған байланысты уақытылы мынау күзетші мекеме анықталмаған. Шаһар басшылығы кінәлілер анықталса шығынды өтеп аламыз дейді, олай болмаған жағдайда бюджеттен тағы қаржы сұрамақ.
Мерей Байет, Бахчан Бапаев, Руслан Ахатилла, Хабар 24, Тараз. Қарағандыда соңғы кезде үстіне ұлттық шапан киіп, ауладағы тұрғындарға нағыз концерт ұйымдастырып жүрген ер адам пайда болған. Осы қадам арқылы үрмелі аспаптарды насихаттамақ. Бүгінгінің сал серісінде болған ол, еліміздің біраз облысын аралап, жанына жайлы келетін жерді іздеген ақыры Қарағандыға тұрақтапты. Ол Қарағанды аулаларында ешкім күтпеген жерден пайда болып, бір сәт сиқырлы үнмен тербете жөнеледі. Әлемдік классиканы қазақстандық композиторлардың туындыларымен толықтырған, үстіне қазақы шапан киіп, қолында үрмелі трубасын ұстаған, жанарында мұңы бар жалғыз басты музыкантты кездестірсеңіз, ол Дмитрий Ахмадиев. Дмитрий Челябинск қаласындағы музыкалық институтты тәмамдаған соң, Көкшетау қаласындағы джаз оркестрінде 5 жыл жұмыс істеген. Мұнан соң музыканттың жаны еркіндікті қалап, Қазақстанның 7-1-дей қаласын аралады. Ең шынайы тыңдармандарын Қарағандыдан тауыпты. Я искал город, который понравится. Вот. Өзіме ұнайтын қаланы іздеп, 7 қалаға бардым. Әзірге Қарағандыда тұрақтадым. Мұндағы адамдар өнерді бағалайды екен. Сондықтан алдағы біраз уақытта осында болып, ауладағы балалардың музыка, соның ішінде үрмелі аспаптарға деген құштарын ашып оятқым келеді. Өте ұнайды мына баланың өнері. Өзінің білгенін елге көрсетіп жасап жатқаны бұл жақсы нәрсе ғой. Енді былай айтқанда адам рухы көтеріледі. Мен бұны Тайырдан көргем. Жәде соңғы рет оның өлеңін айтмаған, өте керемет, ол жақсы айтады, ол оның өлеңдері өте күшті бәрінен. Здорово, это прям мы услышали с балкона музыку, и просто стало интересно, быстрее вышли погулять, поэтому как-то настроение поднимается очень сильно. Прям идея здоровская. Дмитрий гитарада да ән салады, бірақ мақсаты үрмелі аспап саналатын трубасын насихаттау. Ол өзі оқып тәмамдаған музыкалық аспабына тек осылай адалдығын көрсетпек. Мысалы, Диманың ізімен қазір Петропавл, Алматы қалаларында да көшеге шығып үрмелі аспапты насихаттайтын жандар пайда болған. Ал өзі музыкадан ләззат алатынын айтады. Вот дети подходили, обнимали в этот момент. Бұл аспаптың даусы да қатты шығады. Жүрек сұрын шертетін музыканы орындауға болады. Сонысымен ерекше, адамдардың ілтипаты байқалып тұрады. Бірде мен Шәмшінің әндерін орындап болған кезде ауладағы балалар келіп мені бас салып құшақтады. Сол кезде өзімді ерекше бақытты екенімді сезіндім. Сахнадан сырт айналуының себебін Дмитрий өзі жүргізген сараптама нәтижесімен түсіндіреді. Ол қарапайым тұрғындардың 70% ешқашан симфониялық оркестр концертіне бармағанын аңғарған. Осылайша ол үрмелі аспапты жаңаша насихаттап жүр. Айтпақшы, Дмитрий болашақта ұстазы берген өзімен жасты 30 жылдық трубасының орнына жаңа заманауи үрмелі аспап сатып алуды армандайды. Дәуренбек Бағдәулетұлы, Сайлау Егіліков, Зарина Зұлпыхар, Қарағанды, Хабар 24. Сеулдегі ең үлкен саябақта сән көрсетілімі өтті. Көрермендерге Қазақ, Вьетнам, Корей ұлттық киімдері көрсетілді. Фестивалі Қазақстан, Оңтүстік Корея және Вьетнам арасындағы дипломатиялық қарым-қатынастың 30 жылдығына орайластырылды. Подиумнан қазақстандық студенттер жүріп өтті. Топтаманың ішінде дизайнер Динара Қошқарбаеваның авторлық көйлектер де бар. Отандасымыз Кореяда 2013 жылдан бері тұрады. Киім тігуді ол 4 жыл бұрын бастаған. Қолөнерді интернеттен бейнероликтерді көріп, қазақстандық дизайнерлердің онлайн сабақтарына қатысып үйренген. Динараның әлі күнге шейін жеке шеберханасы жоқ. Ол үйде отырып тігеді. Өзім мен домбырашымын. Термені айтып, сахнада жүрген болғандықтан киім жетіспеушілігі, сахналық киім керек болды. Бірақ та Қазақстаннан алдыртатын болсам, ол қымбат, оны алдырту өте ыңғайсыз да. Содан кейін, ай, мен өзім тігейінші деп сондай ойға келдім. Айзада Мүптілда Азия чемпионы. Дәл қазір Бахрейнде ауыр атлетикадан Азия чемпионаты өтіп жатыр. Жарыстың кезекті күні аса ауыр салмақтағы бәсекелер болды. Әсіресе әйелдер арасындағысында ел намысын Айзада Мүптілда мен Любов Ковальчук қорғаған еді. Алғашқысы қос сайыс қорытындысы бойынша 277 келіні басынан асырып, жалпы тізімде топ бастады. Ал Любов 266 келі көрсеткішпен қола жүлдегер атанды. Күміс медаль Индонезия қызына бұйырды. Айта кетейік, бұған дейін жеңіл салмақтағы Зульфия Шиншанло да
чемпион атанган болатын. Ал ерлер арасында 89 келедеги Асылжан Бектай алдына жан салмат. Буган болса улуттук курама сапындагы Арлет Чонтей мен Арай Нурлыкбекова күмүс, ал Айша Омарова кола жүлдеге ээ болду. Кадырлы көрүмөн, биздин әзербайжан жүрсө, мен салтымыз.